Сіздермен рогаликтің рецептісін бөлісейін деп отырмын. Бізге керек жұмыртқа, ұн, айран керек. Ең алдымен біз жұмыртқамызды жайлап езіп аламыз да үстіне 2 ас қасықпен шекерімізді саламыз, немесе 150 граммдай шекер болады. Жақсылап езіп аламыз. Осының үстіне 100 граммдай майымызды құямыз. Шым-шым тұзымызды саламыз. Және айранымыздың үстіне разрыхлителден 10 граммдық разрыхлитель пайдаланамыз. Жақсылап араластырып қоямыз да. Ванильный сахар қосамыз. Енді міне біздің айранымыз кішкене көтерілді. Осыны қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз да үстіне 350 граммдай ұнды қосамыз. Нанымыз дайын болды. Енді осыны дөңгелетіп аламыз. Дөңгелетіп ысып аламыз. Жайып аламыз да дөңгелетіп. Енді осыны кесеміз. Осылай бөлшектеп кесеміз. Бірнеше бөлшекке. Еще осылай саламыз да бірінші осылай
айналасын жауып аламыз екі жағын. Сосын осылай істеп орай береміз. Дайын болған рогалигімізді осылай істеп шекерге салып аламыз да қоя береміз. Чак-чагымызды дайындау үшін алдымен 3 жұмыртқамызды жақсылап езіп аламыз. Содан кейін 1 қасық ас сотысын саламын. Жақсылап араластырып алып, үстіне 250 граммдай ұн саламын. Дайын болған қамырымызды пищевой пленкаға салып, демалтып қоямыз. Содан кейін үстіне ұн салып, жұқа қылып ысып аламыз. Isылған нанымызды жұқа қылып кесіп аламыз. Чак-чактың екі түрін жасайын деп отырып, бұл жерде біреуіне сгущенка қосамыз. Екінші бөлігіне мейізді қосып, балмен араластырамын.